Ағаларыңыз насылдым. Бүгін 7 қазан, ескіше соқтау. Бүгін марқұм ананың туған күні. Тірі болғанда 73-ке келетін еді. Енді тағдырға бірдеме айта аламыз ба? Ештеме де айта алмаймыз. Біз енді ұрпағы тек иш шығарып, аруақты тіктеп, шырақ жағып, бәйет оқу, аруағын еске алу, жақсы сөзбен еске алу. Қазір сол шырақ жағып қояйын. Анашым жатқан жерін жарық, топырағын торқа, жанын жай тапсын. Өмір сыйлаған үшін алғыс білдірем. Сенде ана болған үшін алғыс білдірем Құдайға. Жатқан жерін жайлы, топырағын торқа, жанын жай тапсын. Аруақпен біз бармыз. Аруақпен біз өмірде сүреміз. Аруақпен біз тірі аруақ қалай айтылады жаңа осындай кезде сөз. Өлілер разы болмай, аруақтар разы болмай, тірілер байыз таппайды. Сондықтан ол кісілердің жасаған іздерімен, жасаған ізгі асыл мұра бізге қалдырған салттарын бәрін сақтап, ұмытпай, ары қарай ізін жалғастырамыз. Ұрпағынан мәңгі, ұрпағынан қайта келіп туса, ұялмайтындай, осындай іс жасап едім, осындай іске қолын жеткізген екен деп, аттарына кір келтірмей, ұрпаққа да ата апасының қандай екенін, қаншама қазақ мектептерін салып, қаншама орыс сыныптарында қазақ класстарын ашты, қазақ оқулықтарын жазды. Әкем екеуі жүгіріп. Өзінің кітабы бар, өсиет қалдырған ұрпағына. Ғажап адамсың, анашым. Әулие адамсың, періште анамсың. Әулетімде, осы әулетте дүниеге келгеніме алғыс білдірем. Дүниеге, жарық дүниеге әкелгеніне алғыс білдірем. Адам қылған үшін алғыс білдірем.